Асырап алынған балаларды балалар үйіне жиі қайтара бастады. Бұл мәселе бүгін парламентте көтерілді. Сонымен қатар белгілі болғандай, биологиялық ата-анасы қайтыс болғаннан кейін балаларды қамқорлыққа алған туыстары яки ағалары, әпкелері, ата-әжелері балалардан жиі бас тартады. Елімізде неге екінші реттік жетімдік өсіп жатқаны жайында тілші тарқатсын. Ерекше есімнің есі Франциска'da асырап алғаннан кейін балалар үйіне оралудың не екенін білет. Оны кезінде балалар үйінің 10 шақты тәрбиеленушілерімен бірге Америкаға алып кетті. Бірақ кейін қайтарған, не себепті бұлай болғанын Франциска білмейді. Ол кезде бала 2 жаста болған, сондықтан балақай үшін бұл трагедияға айналған жоқ. Бірақ оның достары бұл жағдайға жасөспірім кезінде тап болған. Мен оны қабылдамаймын, түсінбеймін. Егер бала асырап алынса, бұл отбасы болып саналмай ма? Себебі бала сенеді, ата-анасының келуін күтеді. Үйде болады, үй отбасы жайлылығы болады деп үміттенеді. Алайда ол балалар үйіне қайтарылады. Ол содан күйзеліске ұшырайды. Үкімет депутаттарының мәліметінше, соңғы 5 жылда Қазақстанда мұндай жағдайлар 64%-ға өскен. 2021 жылы Қазақстанда балалар үйлеріне 197 бала, 2022 жылы 217 бала қайтарылды. Қарағанды қамқоршылық секторы басшысының айтуынша, қамқорлыққа алынған немесе асырап алынған 100 баланың 7-ден 10-ға дейіні қайтарылатын көрінеді. Бұл жағдай көптеген факторларға байланысты. Олар алған кезде баланы сүйкімді айтқанға көне береді деп ойлайды. Уақыт өте келе ашылатын кейбір аурулар және тағы басқа гендік жолмен берілетін аурулар шығады. Патронаттық ата-аналар олармен күреспейді. Балалардың мінезі әртүрлі. Ол уақыт өте келе көрінеді. Барлық әлеуетті асырап алушылар мен қамқоршылар патронаттық мектепте оқиды, бірақ көбінесе өз күштерін асырап ағалайды, жағдайды жеңе алмайды. Және баланы балалар үйіне қайтарғанды жөн көреді. Баланы алып кететін алыс туыстары болса, мұндай мектепте оқымас еді. Нәтижесінде көптеген адамдар оқушымен қарым-қатынас орната алмайды. Көптеген бала асырап алушылар біраз уақыттан кейін сол асырап алған балаларды қайтадан балалар үйіне, балаларды қолдау орталықтарына қайтып қазір трансформацияға өтті. Ол балалар үйлерінің барлығы қайтару фактілері орын алуда. Олардың санының көбеюі де бар екенін растаймыз. Жалпы осы мәселеге талдау жасағанымызда негізінен балаларды қайтып алып келетін, ол негізінен туыстары асырап алған жағдайда 13-18 жас аралығында сол балаларды туыстары көбіне қайтадан балалар үйіне өткізеді. Осыған байланысты қазір министрлік мәжілісте қарауда жатқан заң бар. Министрлік бұл мәселені кәсіби патронаттық отбасылар шешеді деп санайды. Олардың әрқайсына арнайы органдардың қызметкері қойылады. Алайда талқылаудағы заң жарты жылдан астам уақыт болды, әлі де көптеген пікірталастар тудыруда. Дидар Қалқатай, Ирина Нинашева, 5-ші арна.